Тақтықта қорлық жоқ. Жетісай ауданының төтенше жағдайлар бөлімі және полиция қызметкерлері бірлесіп, суда шомылу маусымына орай рейдтік шара өткізді. Аудандағы су көздері жағалауларына жалпы саны 80 дана ескерту тақтайшалар қойылған. Толығырақ тілші тарқатады. Шомылу маусымы басталғалы аймақта 5 адам суға бату оқиғасы тіркелген. Оның үшеуі бала болса, екеуі ересек адам. Мамандардың айтуынша, әрбір атана балаларына қоршаған орта элементтерінің пайда болу тұстарымен қатар, зиянды қасер төндіретін қасиеттерінде ұғындырулары тиіс. Сақтық шараларын күшейту жұмыстары барысында төтеншеліктер жаднама парақшаларын таратты. 2021 жылдың маусым айының басында Қызылқұм ауылдық округ Қарасақал елді мекенінің астындағы Шардара су қоймасына қарасты жағалауда келеңсіз орын алған ол өздерінің отбасылық жаңағы мерекелік іс-шарасын көл жағалауында рұқсатсыз жасаған балдарын қараусыз қалдырғандықтан орын алған оқиға. Аудандық төтенше жағдайлар қызметкерлерімен біргелікте суға шомылу маусымын басталғалы бірнеше рет түсіндіру жұмыстары жүргізілген және Шардара ауданына шыға берістегі жолдың жағаларына шомылу орындарына тыйым салынғанда туралы белгілер бірнеше жерге қойылған. Жаз маусымы басталысымен көпшілік тұрғындар табиғат аясына шығып шомылуға асығады. Ал сондай серуен кезіндегі кейбір ағатыстер орны толмас өкініштерге әкеліп жатады. Бұл шомылу мен дала өртінен сақтану шараларын сақтамаудан болатын жағдай дейді төтеншеліктер. Жетісай ауданында жыл басынан бері 4 жағдай орын алып, 4-теуі де қайғылы жағдаймен аяқталды. Жетісай аудан тұрғындары мен қонақтар мен халқына ескертетініміз, осы шомылу маусымында қауіпсіздік шараларын қатаң сақтап, балаларыңызды жалғыз су айдындарына жібермеуге қауіпсіздік талаптарын қатаң сақтауға сұранамыз. Апаттың да төтенше жағдайдың да алдын алуға мүмкіндік бар. Ол үшін тұрғындар тиісті сала мамандарының ескертулері мен талаптарын орындауы қажет. Жетісай ауданынан Аскен Скандар, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.